Құзырлы органдардың салғырттығынан қант бірден қымбаттап тапшылық туындады. Жетісу халқымен кездескен Қасым Жомарт Тоқаев қант тапшылығы мәселесі өзіміздің шаруаларды қолдау өте маңызды екенін көрсетті деді. Дәл қазір әріптесім Ағырке Бектас өңірден тікелей байланысқа шықты. Ағырке, Жетісудағы қант зауыттары жұмыс істеп тұр ма? Ya саламат елдегі 4 қан зауытының екеуі осы Жетісу өңірінде орналасқан. Алайда оның бірі Ақсу қан зауыты қазір жұмыс істемей тұр. 5 жыл бұрын іске қосылған кәсіпорынға 12 миллиард теңге жұмсалған еді. Бірақ серіктес инвестор тарапынан серпінді жұмыс байқалмайды деді президент. Сондықтан тез арада өзге инвестор тартып, жұмысы тұралап қалған зауытты қайта қосуды тапсырды. Сонымен өңірдегі 2 зауытты 100% іске қосу жүктеліп отыр. Қант саласын дамытудың 2026 жылға дейінгі кешенді жоспары әзірленді. Оған 500 миллиард теңгеге жуық инвестиция салу көзделіп отыр. Алдағы 5 жылда өзіміз өндіретін қанттың үлесі 7%-дан 43%-ға дейін өседі. Биылғы қант тапшылығы мәселесі өзіміздің шаруаларды қолдау өте маңызды екенін көрсетті. Жәрдем шаралары тек қазақстандық фермерлерді қолдауға арналған. Енді Жетісу облысында қант қызылшасы егілетін аумақ 2,5 есе ұлғайып 15 мың гектарға жеткізіледі. Тағы бір өзекті мәселе бұл карантин шектеуіне байланысты Қазақ-Қытай шекарасында кептеліп қалған жүк көліктері. Қасым Жомарт Тоқаев жүргізушілер наразылығы орынды. Сондықтан Алакөл мен Нұр жолы өткізу бекеттеріне электрондық кезекті тездетіп енгізуді тапсырды. Аймақ тұрғындарын газ, таза ауызсумен қамту мәселесі де күн тәртібінен түскен жоқ. Бұл тақырыптарға қатысты қорытынды ақпаратта толығырақ тарқатамын. Саламат. Рахмет, Ағырке.